Хабарымызды ресми жаңалықтан бастасақ, бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев жұмыс сапарымен Қарағанды облысына барды. Елбасы бірқатар өнеркәсіп кәсіпорындарын аралап, аймақтың инфрақұрылымдық даму жоспарымен танысты. Өңірдегі өндіріс ошақтары озық сандық технологияларды енгізу арқылы қазірде үлкен нәтижеге қол жеткізе бастаған. Мәселен, Қарағанды фармацевтикалық кешені гемофилия, онкология, вирустық гепатит, қан диабеті сияқты әлеуметтік маңызды ауруларды емдейтін отандық жаңа препараттар шығаруды қолға алыпты. Ал Қарағанды машина жасау зауыты роботтандырылған заманауи құралғылардың арқасында бұрындары ылғи шеттен әкелінетін бұйымдарды өздері өндіре бастаған. Қарағанды құйу машина жасау зауыты аймақтағы өндіріс орындарын таукен құрал жабдықтармен қамтамасыз етеді. Былтыр кәсіпорын 6,5 миллиард теңгеге өнім өндірген. Озық технологияны енгізу арқылы өнімділік 3 есеге артты. Өндірісті жаңғырту бойынша ауқымды жобалар қолға алынды. Просто болванка. Да, просто болванка. Вылезет. Да. Ну, мощный же. Мощный. Это для подъема. Вот здесь в свое время мы хотели же, помните, Мусаевич, мы здесь БелАЗ хотели разместить. Зауытта роботталған кешендер орнатылды. Құрылғыларда сандық бағдарламалық басқару. 3-4 ескі станокты заманауи бір станок алмастырады. Цифрлы қондырғы арқылы небәрі 4 минутта дайын өнім жасап шығаруға болады. Осылайша уақыт үнемделіп қана қоймай, жаңа құрал жабдықтың арқасында сыртқы нарыққа сапалы өнім шығарыла бастады. Автокөлік жолы салды. Енді газ келейін деп жатыр. Рахмет, переселение жасады. Бәрі жеткілікті, жақсы жұмыс істеп жатырмыз, жоспарды орындаватырмыз. Біздің компания 800 адам істеп жатыр. Мына цехта 38 оборудование тұр. Ол Швеция, Германия, Чехословакия. Сол мемлекеттік әкелдік біз. Қазақстанда осы сияқты зауыттар жоқ. Елбасы аймаққа сапар аясында Қарағанды фармацевтикалық кешенін аралады. Еліміздегі алғашқы биотехникалық компания биыл 700 миллион теңгенің өнімін өндірген. Аса қымбат әрі көпшілік көп қолданатын дәрілерді осы жерде шығара бастағаннан кейін мемлекет қаржысының 225 миллион теңгесі үнемделген. Бұл кешен жылына осындай дәрі-дәрмектерден құралған 4 миллионнан аса қаптама шығарады. Бұл отандық фармацевтика саласындағы тың инновация. Себебі мұндай аса қажет дәрі-дәрмектер бұрын-соңды елімізде шығарылмаған. Қазір әлемде тіпті біздің елімізде кең тараған обыр, қатерлі ісік секілді ауруларға мінекей осы дәрілер шығарыла бастады. Бұрын дәрілер тек сырттан жеткізілетін, біздікінің бағасы да арзан. Компания жыл сайын аса қажетті препараттарды өзімізде шығаруды жоспарлап отыр. Келесі жылдан бастап трастузумаб препаратын ісікке, асқазан, сүт безі обырына қарсы қолдануды бастаймыз. Ревекард жүрек миокардын емдеуде пайдаланылады. Қазір бұл дәріні әр жедел жәрдемнің қобдышасында жүруі тиіс деп ұсынылып жатыр. Ал ритуксимаб препаратын былтыр емдеу мекемелеріне жіберген едік. Бір жыл қолданған дәрігерлер мен науқастар дәрінің шипасы болғанын айтты. Дәрігер демекші, өңірде маман жетіспейді. Алайда түйткілді шешу мақсатында облыс әкімінің 3 жылдық бағдарламасы қабылданған. Оған сәйкес жас мамандар жиһазы, тұрмыстық техникасы бар қызметтік үй-жаймен қамтамасыз етіледі. Балқаш қаласындағы дәрігерлерге былтыр 18, биыл 16 пәтердің кілті тапсырылды. Игі бастама облыстың өзге өңірлерінде де нәтижесін беруде. Бүгінде денсаулық сақтау саласында 13 мыңға жуық маман еңбек етеді. 130 емдеу мекемесі бар. Ауруханалардың 95% қағазбастылықтан құтылып, цифрлық жүйеге көшкен. 1 миллион 300 мың адамға электрондық денсаулық сақтау төлқұжаты ашылған. Аймақта Дамумет мобильді қосымшасы әзірленді. Оны қолданатындардың қатары 470 мыңға жуық. Емделушінің жеке кабинет арқылы дәрігер қабылдауына жазылуға, үйге шақыруға, зертханалық талдау нәтижесін, ем-дом тізбесін, еңбекке жарамсыздық парағын алуға мүмкіндік бар. Саланы цифрландырудың тиімді тұстары көп. Благодаря тому, что у нас сформирована база. Флюорографияға түсіріп, олардың арнайы базасы түзілгеннен кейін аймақта туберкулезді ерте анықтай бастадық. Онкологиялық аурулар, оның ішінде өкпе, бауырдың қатерлі ісігінің алғашқы белгілері білінгеннен ақ, ем жүргізіп, науқастың сауығып кетуіне мүмкіндік көбейді. Қазір аймақтағы жаңа орталық деп аталатын аудандағы құрылыс қарқынды. Болашақта бұл жерде балалар мен жасөспірімдер үйі, балабақша мен 1200 орынға арналған мектеп, заманауи өнер интерактивтік мұражайы бар инновациялық кітапхана, 5 жұлдызды қонақ үй, сауда ойын сауық кешені орналаспақ. Сондай ақ 24 қабатты тұрғын үй кешені облыстық соттың жаңа ғимараты күрес орталығы бой көтереді. Жазира Досмағанбет, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Президент телерадио кешенінің көмегімен Қарағандыдан.